сіздермен бірге 24 кезет арнасындағы толық мәлімет бағдарламасының кезекті шығарылымы армысыздар. Өткен аптада жоғалып кеткен және әлем ару атағын үміттеніп жүрген Гондурастың сұлулық ханшайымы өлі күйінде табылды. Полиция қызметкерлері зорлықпен өлтірілген екі бойжеткеннің мүрдесін тауып алды. Олар біреуі жақында ғана өз елдің ару атағын жеңіп алған апалы сіңілі қыз болып шықты. Гондурас аруы 2014 атағының иегері 19 жасар Мария Хосе Альварадо Муньос және оның апасы София Тринидад сыйлы қонақ ретінде шақырылған жастарға арналған мерекеден қайтып оралмаған. Өкінішке қарай, бұл сұлулық құтқармайтын, керісінше өлімнің себебі болатын жалғыз жағдай емес. Осыған ұқсас атышулы оқиғалар туралы толық мәліметтің бүгінгі шығарылымда айтып береміз. Қыздар жоғалып кеткеннің ертеңгі күні Гондурас полициясы қылмыстық іс қозғап, ол бойынша 10 адам тұтқындалып, тергеуге алынды. Алайда артынша олардың 6-уы жіберілді, бірақ қалған 4-еуінің 1-еуі ақыр соңда өлтіргенін мойындады. Ол әлем аруы атағына үміткердің апасының жігіті болып шықты. Оның мәлімдеуінше, мерекеде сүйіктісі басқа ер адаммен билеген үшін онымен сөзге келіп қалған. Ұрыс керіс кезінде жігіт шыдамай кетіп, тапаншасымен алдымен Софияны, ал артынша оның сіңілісі Марияны да атып тастаған. Осылайша ол қызғаншақ жігіттің кездейсоқ құрбаны болған. Тағдыр тәлкегі бойынша Мария Муньостың мүрдесі 14 желтоқсан күні өтетін ғаламдық сұлулар жарысына қатысуға дайындыққа бару үшін Лондонға шатын күні табылған. Бұл құққа ол сәуір айында өз елінде өткен ұлттық байқауда жеңіп ие болды. Енді оның орнына әлемдік жарысқа қатысу үшін Гондурастың вице-аруы баруы мүмкін. Мария Муньос әлемдік танымалдыққа қол жеткізе алмады. Ал басқа латын-америкалық Грация, Венесуэла аруы 2004, Моника Спир өз елінде осы атақты жеңіп алғанына бір жыл толғаннан кейін сол жерде өткен әлем аруы байқауына қатысып, тіпті 4-ші орынға ие болған болатын. Нәтижесінде ол киноактриса мансабын тұрғыза алды. Бірақ атағы шығып тұрған кезінде Мониканы күйеуімен бірге 5 жасар қызының көзінше айуандықпен өлтіріп кеткен. Бұл қайғылы оқиға Каракастың шет жағында жақында ғана орын алған болатын. 2014 жылдың 6 қаңтарында Спир отбасы мініп келе жатқан автокөлік жолдың бойында бұзылып қалып, жөндеушілерді күтіп тұрған болатын. Сол кезде ештеңеден күдіктенбей отырған жұбайлардың жанына қарулы қарақшылар келіп, оларға оқ жаудырды. Полиция сұлулық ханшайым мен оның күйеуі Томас Генри Берриді көліктерінде сау тамтығы қалмаған күйінде тапқан. Автокөлікте Моника мен Томастың қыздары болған. Ол тек аяғына оқ тиіп аман қалған. Бұл оқиға Венесуэладағы өз сұлуларына ғашық тұрғындардың арасында үлкен шу тудырды. Адамдар ел үкіметінен қалай болғанда да бұл қаскүнемдерді табуын талап етті. Істі тергеу жұмыстарын өзінің жеке бақылауына ел президенті Николас Мадуро алған болатын. Қаныпезерлерді тамыз айында тауып қолға түсірді. Және олар қару жарақ есірткі сатумен айналысып жүрген көшеде жүретін бұзақылар болып шықты. Моника Спир мен оның күйеуін қарапайым тонау мақсатында өлтіргенін естіген кезде халық қатты таң қалған болатын. Қылмыскерлерді саяхатшылардың айналасындағыларды түсіріп жүрген санды бейнекамерасы қызықтырған көрінеді. Олар камераны сатып жібергілер келген, бірақ сол күйі өтпей қойған. Осылайша тінту жұмыстары кезінде табылған аппарат олардың осы қылмысқа қатысы бар екенін анықтады. Неліктен екені белгісіз, дәл сол Америкада оңтүстігінде және солтүстігінде де әрқилы атаққа ие аруларға қастандық көп жасалады. Осы секілді ең атышулы қылмыс 1996 жылдың 25 желтоқсанында орын алған болатын. Американың Колорадо штатындағы Боулдер қаласында жалпы ұлттық балалардың сұлулық байқауында жеңіп шыққан 6 жасар Джонабет Рэмсиді зорлап артынша өлтіріп кеткен. Кішкентай қыздың өліміне негізгі күдікті ретінде тергеушілер оның ата-анасын жасап қойды. Өйткені Джон Беннеттің мүрдесі өзінің жатын бөлмесінде табылған. Жүйке ауыртпалығына шыдай алмай, қызының өлімінен жарты жылдан кейін бұрынғы Батыс Вирджиния аруы болып табылатын анасы көз жұмды. Уақыт өте барлығы бұл іс туралы ұмыта бастап, шынайы қаныпезер жазалаусыз қалатын болды деп көрінген кезде полиция оның ізіне түсе алды. Қылмыскер өзінің жазасын 2006 жылы қайғылы оқиғаға 10 жылдай толып қалған кезде алды. Жауыз педофил Рэмси отбасының бұрынғы көршісі және кішкентай қыздың оқытушысы Джон Марк Карр болып шықты. Ол құрбан болғандардың отбасына жиі келіп тұратын болған, бірақ бірде бір рет күдікті болмаған. Өйткені қайғыға батқан ата-аналарға барынша қолдау көрсетіп, тіпті полицияға тергеу жұмыстарында көмектескен. Ал Карды ұстап берген оның кішкентай қыздарға деген қызығушылығы еді. Олардың біреуі оқытушысының мұндай қылығы туралы әкесіне айтып берген. Әзірге осы, естеріңізге сала кетейік, бағдарламамыздың барлық шығарылымдарын әлеуметтік желілердегі біздің аккаунттарымыздан тауып, сонда талқылай аласыздар. Кездескенше аман сау болыңыздар.